Кеш жарғардақ тағайын, арнаферінде қортынды жаңалықтар студияда Байболат Бектемірлі. Алдымен кезек аңдатпада. Былтыр өңірде 4 миллионнан аса мемлекеттік қызмет көрсетілген. Бұл жайлы сала мамандарының өткен жылды қортындылаған алқа отырысында айтылды. Ер есімі ел есінде. Есіл ауданындағы Елейінка ауылында ауған соғысында мерт болған интернационалист жауынгерге арналып естелік тақта орнатылды. Қылыш тасу өнерін меңгергісі келетіндерге жағымды жаңалық. Петропавлда семсерлесу секциясы жұмыс істеп жатыр. Қарапайым маманнан басшыға дейін. Былтыр аталған қағида бойынша өңірде 167 мемлекеттік қызметші лауазымға орынға тағайындалған. Бұл 2017-дегі көрсеткіштен 6%-ға көп екен. Осы және өзге де мәліметтер мемлекеттік қызмет істері және сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл жөніндегі агенттігі облыстық департаментінің өткен жылды қорытындылаған кеңейтілген алқа отырысында айтылды. Соңғы жылдары еліміздің мемлекеттік қызметтер көрсету саласында бір қатар өзгерістер орын алды. Атап айтсақ, төменнен жоғарыға қарай қағидасы енгізілді. Яғни жұмысын қарапайым маманнан бастап, біртіндеп жоғарылаған жандар ғана басшылық лауазымға бекітілетін болды. Былтыр өңірімізде осы ұстаным негізінде тағайындалған адамдардың саны әжептәуір артыпты. 2018 жылы өңірімізде қызметін төменнен бастап жоғарылаған жандардың саны шамамен 4 есеге артты. Статистикаға нақтырақ тоқталсақ, былтыр жергілікті атқарушы органдарда 167 адам жоғары лауазымдарға тағайындалған. Бұл 2017-дегі көрсеткіштен 6%-ке көп екендігін айта кеткен жөн. Бұдан бөлек, Елена Степаненко мемлекеттік қызметке орналасушылардың көрсеткішіне де тоқталып өтті. Оның сөзінше, соңғы 2 жылдың ішінде елімізде 73 мыңнан аса адам заңнаманы білуге қатысты тестілеуден өтіпті. Нәтижесінде оның тек 40%-ы ғана емтиханнан сәтті өткен. Если говорить о результатах тестирования по нашей области. Біздің облыста ұйымдастырылған тестілеудің қорытындысы жайлы айта кетейік. Жерлестеріміздің мемлекеттік әкімшілік қызметке қатысты қойылған сұрақтарда білу деңгейі 59%-ды құрады. Ал құқық қорғау қызметі бойынша көрсеткіш 52%-ті көрсетті. Бұдан өңірдегі мамандардың білімі республикалық шкаладан жоғары екендігін көреміз. Жиында өткен жылы қолданысқа берілген қоғамдық бақылау картасы жайлы да айтылды. Аталған жүйе аясында былтыр тұрғындардан 130 қоңырау келіп түскен. Азаматтар мемлекеттік қызметшілер тарапынан жасалған қоғамдық құқық бұзушылықтар, жемқорлық фактілерін хабарлаған. Кейін кеңейтілген алқа отырысында «Қызылжар адалдық алаң» атты жоба туралы сөз болды. Бұл жобалық офисте барлық біздің басқармалардан және аумақтық департаменттердің мемлекеттік қызметшілер қатысып отыр. Осы күнде дейін бір жарым айдың ішінде біз бірнеше отырыстарды өткізіп, оның ішінде денсаулық сақтау, білім беру саласында соңғы кезде әлеуметтік сақтандыру мәселелерінде жиналып, бұл мәселелерді талқыладық. Қызылжар адалдық алаңы жобасы аясындағы жұмыс әлі де жалғаспақ. Облыс әкімінің орынбасары Мадияр Қожахмет бағдарлама барысында әрбір салалардағы өзекті мәселелерді шешіп, жаңашылдықтарды насихаттайтын боламыз дейді. Байболат Бектемірұлы, Михаил Казначеев, муниципалдық телеарна. Тиімді әріптестік облыстық кәсіподақтар орталығының жастар кеңесімен өңірдегі тағы 6 бірдей ұйым өзара меморандумға отырды. Жасалған келісім аясында алдағы уақытта бір қатар маңызды шаралар ұйымдастыру көзделуде. Жиында сондай-ақ 2018 жылдың қорытындылары жарияланып, кәсіподақтардың жұмысы жайлы жазылған жаңа ғылыми монографияның тұсауы кесілді. Биылғы жылдың елімізде жастар жылы болып жарияланғаны белгілі. Осыған орай облыстық кәсіподақтар орталығы өңірдегі жастар ұйымдарының жетекшілерін жинап, олармен келісімге отырды. Сөйтіп алдағы уақытта кейінгі буын өкілдерін қолдап, бастамаларын дамытуға жағдай жасалмақ. Биыл екі форум өткізуді жоспарлап отырмыз. Бұнымен шектеліп қалмаймыз. Жастардың толғандырған мәселелерін шешуге атсалысатын боламыз. Негізі облыстық кәсіподақтар орталығы 56 мыңнан астам солтүстік қазақстандықты біріктіреді. Оның 12%-ы 29 жас, 40%-дан астамы жасы 35-ке дейінгі азаматтар. Сондай-ақ жиында кәсіподақтар теория және тәжірибе атты ғылыми монографияның тұсауы кесілді. 1000 данамен басылып шыққан кітапта Қазақстан мен өзге елдердегі кәсіподақ ұйымдарының жұмысы жайлы жазылған. Кітаптың жарыққа шығуына Қазақстан Республикасы кәсіподақтар федерациясының төрағасы бастаған топ өкілдері ықпал етті. Онда кәсіподақтар қозғалысының тарихы, дамуы айтылған. 5 тарау мен 483 беттен тұратын туынды заңды жіті түсіне бермейтін азаматтар үшін аса пайдалы болмақ. Мәселен, мұнда еңбек қатынастарына қатысты нақты мысалдар келтірілген.
Жин соңында қонақтарға жаңа кітаптан табыс етілді. Мағжан Ахмадина, Михаил Казначеев, муниципалдық телеарна. Хабарымызды жалғастырамыз. Петропавлда көп қабатты үйдегі пәтерлердің бірінен өрт шықты. От Брусиловский көшесіндегі 61-ші баспананың 3-ші қабатындағы пәтерде тұтанған. Абырой болғанда тұрғындардың арасында жарақат алғандар жоқ. Төтенше жағдайлар департаменті мамандарының мәліметінше қызыл жалын тоңазытқыш сымының тұйықталуынан өршіген. Толығырақ келесі бейне материалда. Что могла схватила деньги, да там это. Документы, деньги и зимнюю одежду выкинула. Я жду, думала, тут как полыхнет. Елизавета Дорошенко түсініксіз жағдайды алдымен түнгі бірде байқапты. Үйден тарс еткен дыбысты естіген екен. Бірақ бұның соңы отқа ұласатынын ойламаса керек. Ұйықтап қалады. Таңертең тұрса, ас үй мен дәліздегі жарық жағылмайды. Осы сәтте үй иесі азық түлік бүлініп кетпесін деп тоңазытқышты ұзартқышпен жатын бөлмедегі розеткаға қосады. Тоңазытқышты қосқанда бір гул естілді. Бір минут өткен соң тұрмыстық техниканың артынан от лап ете түсті. Мен түсінбей қалдым. Бірден подъезге жүгіріп шығып көршілеріме бардым. Олардан өрт сөндірушілерді шақыртуды сұрадым. Осы сәтте тоңазытқыш отқа оранып, ас үйдегі жиһаздар күйе бастапты. Мұндағы аспалы шам, қабырға мен пластикалық құбырлар қас қағым сәтте жанған. Өрт туралы ақпар құтқарушыларға таңғы сағат 7-ден 38 минут кеткенде хабарланады. Мамандар оқиға орнына 8 минутта келіп жеткен. По приезду к месту вызова. Подъезге жақындағанда түтінді байқадық. Жедел әрекет етуге кірістік. От шыққан пәтерге барғанда есеңгіреп қалған үй иесін көріп сыртқа шығардық. Қазір бізде 4-ші қабатта балалар қалды деген ақпарат бар. Ондағы адамдар есіктерін ашпай жатыр. Ол пәтерде Әубәкіровтер тұрады екен. Төтенше жағдай орын алған сәтте баспанада 7 жастағы аяулы есімді қыз жалғыз болыпты. Ал әкесі сыртта көлігін қыздырып жүрген. Үшінші қабаттан түтін будақтағанын байқадым. Машинадан атып шыққанымда өрт сөндірушілерді көрдім. Олар есікті бұзып, қызымды құтқарыпты. Мен оны сырттан кілттеп кеткен едім. Қазір жағдай жақсы. Мамандарға алғысымды айтамын. Өрт сөндірушілер 24 адамды сыртқа шығарды. Оның 6-ауы бала. Абырой болғанда жерлестеріміздің еш қайсысы зардап шеккен жоқ. Жалпы жыл басынан бері облыс аумағында 35 өрт оқиғасы тіркелген. Қызыл жалын 3 солтүстік қазақстандықтың өмірін қиды. Ал материалдық шығын 3 миллион теңгеден асады. Байболат Бектемірұлы, Айгерім Мұқашева, Михаил Казначеев, муниципалдық телеарна. Кеңсе саламын деген кәсіпкердің ойы тұрғындардың наразылығын тудырды. Петропавлдағы Абай көшесінің бір бөлігінде осыдан 3 жыл бұрын іскер азамат жер алып, 2 қабатты ғимарат тұрғызбақшы болған. Нысанның үйлердің дәл жанынан орын тебуіне келіспеген тұрғындар мәселені шешуді өтініп бірталай органдарға жүгініпті. Ақыры даудың түйіні қалай тарқатылды. Келесі бейне материалда. И везде сказано, что здесь строительство запрещено. Бұл Абай көшесіндегі 33-ші мен 35-ші үйлердің арасындағы учаске. Тұрғындар тар жерде құрылыс жұмыстарын жүргізіп жатқан кәсіпкерге наразы. Өйткені алда жалда от шықса, не өрт сөндірушілердің көлігі өте алмайды, не жедел жәрдемнің де жақындай алмасы түсінікті. Осыған байланысты 3 жылдан бері Надежда Скатованың да әбден мазасы кеткен. Нәзік жанды қоршалып тұрған жерге ойын баласы барып, бір бәлеге ұрынып қалама деп қатты алаңдаулы. Месте стоянки, где была стоянка, началась. Бұрын бұл жерде көлік тұрағы болған. Құрылыс жұмыстары 3 жыл бұрын басталды. Бір кәсіпкер 2 қабатты ғимарат саламын дейді. Сонда алақандай жерден өту өзгелеріне ыңғайсыздық тудыратын ойламай отыр. Тұрғындар әкімдікке базналарын айтып бірнеше рет арыз жазған екен. Сотқа да жүгініпті. Онда бұл жерде нысанды тұрғызуға тыйым салу туралы шешім шығарылған. Мы на протяжении 3 лет, значит, пишем заявление. 3 жыл қатарынан шағым түсіріп келеміз. Жағдайды қала әкімі де көріп кетті. Имараттың салынуын болдырмаймын деп уәде берді. Жарты жыл бұрын соттастық та. Сот шешімі бойынша құрылыс тоқтатылуы қажет болатын. Бірақ кәсіпкер оған құлақ аспаған сыңайлы. Өз кезегінде ол құжаттарының бәрі заңды. Әкімшілік тарапынан рұқсатым да бар деп ақталды. Ұзаққа созылған даудың шешімі ақыры табылған сияқты. Бұл мәселе бойынша қалалық әкімдік өкілдері түсініктеме берді. Гражданину Кафуцину. Кафуцин деген азаматтың қолында осы жер учаскесіне қатысты меншік құқығын растайтын барлық құжаттар бар. Бірақ жүргізіліп жатқан құрылыс тұрғындар үшін айтарлықтай қолайсыздық тудырып отырғандықтан кәсіпкерге өз жобасын жүзеге асыруына басқа аумақтан жер беру мүмкіндігі қарастырылып жатыр. Абылай Сүлеметовтің айтуынша, даудың туындауына себепкер болған жер учаскесі әкімдіктің меншігіне өтеді. Асхат Қалиасқаров, Рустам Тілеужанов, муниципалды телеарна.
Қаламыздағы 20-шы ғасырдың басында тұрғызылған ғимарат қирап жатыр. 22 жыл бұрын нысан шағар тұрғынына сатылыпты. Сол уақыттан бері Дмитрий Фио қараусыз қалып, бұзыла бастаған. Тарихи ескерткіштің алдағы тағдыры қандай болмақ? Ол туралы тілшіміз Елмира Сәдуақасова біліп қайтты. Ойғыла ақшам аудандағы Тухачевский мен Коминтерн көшелерінің қиылысында орналасқан нысан 1907 жылы бой көтеріпті. Тарихи ескерткішке айналған үйде сауда ұйымдарының бірінде басқарушы болып жұмыс істеген Василий Дмитриев тұрған. Бұл сол кезде осы аймақтағы жалғы заманауи өзіндік стилі бар ғимарат саналыпты. Тіпті бір ғасырдан астам уақыт өтсе де ерекшелігін жоғалтқан жоқ. Айрықша нысанның тұрғызылу үлгісі бойынша жалғыз Петропавлда ғана емес, бүкіл ел көлемінде теңдесі табылмайды, дейді Александр Листопадний. Носит эклектический характер с элементами готик. Мұнда көзгі бірден түсетін жеке стиль жоқ. Нысан эклиптикалық сипатта тұрғызылған, сондай готикалық элементтер де бар. Мәселен, пиноклей мұнарасы, төбе терезелер, кронштейн, конусы орын тепкен. Қазақстанда готика стилінде тұрғызылған ғимараттар кездеспейді. Бұл жалғыз. Нысанды мұнда айрықша стилде кімнің тұрғызғаны белгісі. Сәулетшінің сөзінше, бұл ресейлік авторға тиесілі болу керек. Бір ғасыр бұрын мұнда зиялы қауым өкілдері жиналыстар өткізген екен. Алайда тарихи ескерткішке айналған үйдің бүгінгі жағдайы мынадай. Қазір үй қаңғыбастар мен нашақорлардың мекеніне айналған. Өткен жылы үйдің жабындысы құлапты. Қазір ол нысанның қабырғаларына сүйеніп тұр. Салдарынан күндердің бір күнінде ғимараттың өзі де күйреп құлдырауы мүмкін. 100 жылдан астам тарихы бар. Үйдің тағдыры дәл осылай аяқталады, деп кім ойлаған? Ғимаратты 1997 жылы бір қала тұрғыны сатып алған, сол уақыттан бері ол бос. Баспана иесі нысанды өз мақсатында пайдаланбағандықтан ол қаңырап тұра беруде. Салдарынан белгісіз біреулер терезелерін сындырып, кірпіштерін тасып әкете бастапты. 2010 жылы Дмитрий Фио мемлекеттің қорғауына өтті. Алайда заң бойынша ол жеке тұлғаның меншігінде болғандықтан, біз өз тарапымыздан баспананы қайта қалыпқа келтіру үшін қаржы бөле алмаймыз. Сондықтан бір жылдан соң оның иесіне қатысты сот процесін бастадық. Себебі азамат тарихи ескерткіштің жағдайын құлдыратып жіберген. Бірақ фемида өкілдері нысанды оның меншігінде қалдырды. Ал 2015 жылы баспана иесі көз жұмды. Әзірге оның мұрагерлерінің ешқайсысы заң жүзінде ғимаратты иемденген жоқ. Бұл іс шешілгеннен кейін нысанның алдағы тағдыры белгілі болады. Дмитрий Фиюның иесі анықталғаннан кейін тағы бір сот отырысы болуы мүмкін. Баспананың марқұм болған қожайынның мұрагерлері нысаннан бас тартса, ғимараттың мемлекет меншігіне өтуі қарастырылмақ. Тек осы жағдайда ғана Дмитрий Фию қайта қалыпқа келтіріледі екен. Эльмира Сәдуақасова, Рустам Тілеужанов, муниципалдық телеарна. Өзгеде жаңалықтарға тоқталамыз. Ақпанның 15-і кеңес әскерлерінің ауған жерінен шығарылғанына 30 жыл толады. Айтулы дата қарсаңында Ауғанстанда интернационалдық борышын өтеп жүріп мерт болған жауынгерлердің есімдері ұлықталуда. Бүгін Есіл ауданындағы Елинка ауылында ұрыс таласында қаза тапқан жауынгерге естелік тақтасы орнатылды. Тақырыпты Саят Ермек тарқатады. Ол өзінің интернационалдық борышын өтеп жүріп көз жұмды. Юрий Ефимчук пен Ауған соғысында көз жұмған өзге де сарбаздарды жиналғандар бір минут үнсіздікпен еске алды. Юрий Ефимчукті әрбір ауыл тұрғыны білет, әрі мақтан тұтады. 86 жылы 18 жастағы жас жігіт Ауғанстанға аттанып қайтып оралмаған. Ерлікпен қаза тапқан жауынгердің суреті енді өзі білім алған Илинка орта мектебінің қабырғасында ілулі тұр. Естелік тақтасын жергілікті агроқұрылым басшысы өз қаржысына орнатқан. Каждый ребенок, кто будет заходить в эту школу, будет. Мектепке кіріп бара жатқан әрбір балақай осы тақтаға қарап, юрисында батыр жауынгерді біліп жүретін болады. Яғни ерлердің есімін мәңгілік ету дегеніміз осы. Интернационалист жауынгерлер ауған жерінде өздеріне жүктелген міндетті абыроймен атқарып шықты. Әскери анттарын орындады. Ешкімде қаза болғандарды қайта тірілте алмайды. Бірақ оларды ұмытпау керек. За заботу, ласку, за тепло, и за то, что воспитала, ведь, наверное, было нелегко. Бұл өлеңді Юрий ұрыс даласында жазып, анасына 8-ші наурыз мерекесімен құттықтап жолдаған екен. Валентина Ефимчук сөздерін жатқа білет, бірақ оқыған сайын көзіне жас алады. Үйінің әрбір қабырғасында жардыгенде жалғыз ұлының суреті ілінген. Ана бауыр еті баласын сағынады. 75-м пошел первый класс. 75 жылы ұлым бірінші сыныпқа барды, ал 86-ның қарашасында оны әскерге шығарып салдық. Балам үшін уайымдап, жүрегім сыздайтын. Қабылда болғанда жиі хат алмасып тұратынбыз. Сонда ұлым, абай бол, өзіңді күт, деп жиі жазатынмын. Ол мама, уайымдама, бұйырса елге ораламын, деп жауап беруші еді.
бірақ Юридің пешенесіне үйге қайтып оралу жазылмаған екен. Кеңес әскерлерін Ауғанстаннан шығару жұмысы аяқталып жатқанда, 88 жылдың 10 тамызында ол басқарған БТР-ді дұшмандар оқтың астына алған. Сонда сержант Ефимчуктың жанынан граната жарылады. Алған жарақаттарынан 20 жастағы жігіт дәл сол жерде жан тапсырған. Вот мне кажется, что я этот Афганистан прошла сама весь. Сонда мен Ауғанстандағы соғысты бастан кешіргенде үйде болдым. Маған әрқашан ұлыңды мақтан тұт, ол нағыз батыр деп айтады. Майдандағы жолдастар да оның қандай керемет командир болған жазып хат жолдаушы еді. Мен өз ұлыммен мақтанамын. Одан айрылғаннан кейін бір нәрсені түсіндім. Қайғыдан қанша қан жұтса да ана жүрегі бәріне шыдайды екен. Ауғанстаннан Юрий өзінің отбасына шамамен 50-ден астам хат жолдаған, бірақ бірде біреуінде соғыс жайлы жазылмапты. Әке шешесінің уайымдағанын қаламаса керек. Ал 88 жылдың 13 тамызы Валентина Ефимчуктың әлі күнге дейін көз алдында. Үйіне жансыз баласы жатқан табытты әкелген сәтті ол ұмыталар емес. Ауған соғысында Юрий Ефимчук бір емес бірнеше рет ерлігімен танылған. Қаза тапқаннан кейін ол қайсарлығы үшін Қызыл Жұлдыз орденімен марапатталған. Саят Ермек, Әділ Нұржанов, муниципалдық телеарна. Полиция департаментінің қызметкерлері интернационалист жауынгерлерге арнап салтанатты іс-шара өткізді. Жиында 20-дан астам Ауған соғысының ардагері мерейтойлық медальдармен марапатталды. Толығырақ тілшіміз жалғастырады. Жайнақ Тортаев 1983 жылы әскер қатарын алынып артынан Ауғанстан жеріне жіберілген. Ажал тырнағын әлінбей елге аман оралған жауынгерге ерлігі үшін Қызыл Жұлдыз орден табысталған. Бүгін оның кеудесіндегі медальдардың қатары тағы біреуімен толықты. Уже минуло 30 лет со дня. 30 жыл көз алдымызда зыр етіп өте шықты. Кеше ғана 18-дегі жігіттер едік. Бүгін міне егде жасқа да келіп қалдық. 30 жыл бойы полицияда қызмет атқардым. Талай маман тәрбиелеп шығардық. Мерейтойлық медальға ие болғандардың тағы бірі Талғат Самаратов. Ол Ауған жеріне соғыстың нақ қызған шағында аттанған. Сол жылдардан бері 30 жыл уақыт өтсе де қарулас досының минаға түсіп мерт болған әлі ұмытпапты. Осылайша өткен күнді есіне алған ардагер келешек ұрпақ біздер көрген бейнетті көрмесе екен деп тілейді. 1984 жылы май айында сол Ауған жеріне шақырылған. Мен ол жерде БТР транспортердің шопыры болып істеген. Күндіз дивизиясына қарадық. Бір жыл үш айдың ішінде мен үш операцияда қатыстым. Жалпы бұл күні мерейтойлық медальдар 20-дан астам Ауған соғысының ардагеріне табысталды. Асхат Ғалиасқаров, Рустам Тілеужанов, муниципал телеарна. Солтүстік қазақстандық полицейлер өңір жастарын нашақорлық пен есірткі саудасының алдын алуға бағытталған бағдарламамен таныстыруда. Бұл жолы тәртіп сақшылары Айыртау ауданында болды. Саумал көлдегі кездесуге 400-ге жуық студент пен мектеп оқушысы қатысты. Олар арнайы жайылған көрме экспонаттары мен деректі фильмді тамашалады. Шынайы мысалдарды негізге ала отырып, полицейлер өскелең ұрпаққа синтетикалық есірткінің ағза мен санаға әсері және зиянын әңгімеледі. Сондай-ақ оларға есірткі тарату фактісінің көріп қалған жағдайда не істеу қажеттігін де түсіндірді. Ерекше спорт түрі Петропавлда. Бастауын орта ғасырлық қылыштық жекпе-жектен алатын заманауи семсерлесу спортымен бүгінде 15-ке жуық шаһар тұрғыны айналысады. Секция жаттығуларының бірін әріптесім Саят Ермек тамашалап қайтты. Заманауи семсерлі жекпе-жек ата айғайлап тұрғанымен заты сәл өзгеше. Мұндағы қылыш қалқаны сауыт жұмсақ, яғни поролонмен қапталған қауіпсіздік үшін. Бірақ бұған қарамастан бұл көздің жауын алатын қара күшті қажет ететін ерекше спорт түрі. Бұл ортағасырлық батырлар жекпе-жегінің қазіргі заманғы интерпретациясы. Ол 2016 жылдан бері ресми спорт түрі болып саналады. Бүгінде Ресей мен Еуропа елдерінде аса танымал. Ал Қазақстанда заманауи қылыштасу жаңа-жаңа қанат жайып келеді. Мәселен, Петропавлда бұл спортқа баулитын секция өткен аптада ғана ашылыпты. Учим основам, так. Семсерлесу өнерінің техникасына, негіздеріне үйретемін. Тәжірибесі бар әлем және Еуропа біріншіліктерінде Қазақстанның намысын қорғап жүрген спортшыларды жарыстарға дайындаймын. Негізі жаттығуларды 7 жастан бастауға болады, бірақ ата-аналар балаларын бұл спорт түріне беруге үрейленеді. Бүгінде тәрбиеленушілерінің ең жасы 16-да, ал ең ересегі 45 жаста. Владимир Торпов секция жетекшісі, өзі жекпе-жек шеберлігін Мәскеуде үйреніп келген. Әзірге ол шамамен 15 қала тұрғынын аптасына 3 рет жаттықтырады. Бірі
Алена Манахова. Заманауи семсерлесу өнері әйелдерге арналмаған деген ақ келет, бірақ Аленаның қылыштасқанына қарап, бұлай ойламайсың, оның 2 жылдық тәжірибесі бар. Это тяжело, особенно... Бұл шыныменде қиын спорт түрі. Физикалық және моральдық төзімділік қажет. Мен қазіргі заманғы ғана емес, тарихи ортағасырлық жекпе-жекпен де шұғылданамын. Кей кездері осы іспен айналысып нем бар деген ойлар да болады. Бірақ алаңда күш сынасу өте қызықты. Темір Сауыт Сайман, Болат Қылыштар ортағасырлық Еуропа батырларының киімдерімен қаруы мұнда сәндік үшін ілініп тұрған жоқ. Секциядағы тарихи ортағасырлық шайқастар бойынша да жаттығулар жүргізіледі. Бұл ресми спорт түрі емес, былайша айтқанда ермек. Өзін ежелгі рыцарь сезініп, қылыштасуды ұнататындардың халықаралық фестивальдері Еуропа елдерінде үлкен танымалдылыққа ие. Шлем называется бацинет, сама форма. Мына дулыға бацинет деп аталады. Мұндай қорғаныс құралын 13-14 ғасырларда Еуропадағы жауынгерлер киген. Соңғы жекпе-жекте бұл дулығаға қылыш тиіп, шеті майысып қалды. Енді қалыпқа келтіру керек. Сауыттардың барлығы түпнұсқаларына жақын етіліп, болаттан жасалған. Мұның бәрі арзан дүние емес. Бір жауынгер киімінің жиынтығы кем дегенде 200-250 мың теңге тұрады екен. Әрбіреуінің салмағы 30 келіге жақын. Бұны кәдімгі дүкеннен де сатып ала алмайсың. Сауыттар арнайы тапсырыс бойынша жасалынат. Саят Әрмек, Рустам Тілеужанов, муниципалдық телеарна. Бүгінгі айтарымыз осы. Жағымды жаңалықтармен жүздескенше аман сау болыңыздар. Ауа райының демеушісі Аквафор. Суға арналған сүзгілер. Ауыз суды зауыттарда өндіреді. Бірінші ол құмнан, тұнбалардан, механикалық ластанулардан және еріген заттардан тазартылады. Одан кейін суды кері осматикалық мембранамен тазартып, минералдайды. Соңында ұзақ уақыт сақталатын суға консервант қосады. Су бөтелкелерге құйылып, дүкендерге жеткізіледі. Мұндай су таза, бірақ өте қымбат. Оны 10 есе арзан бағаға алуға болады ма? Болады. Ол үшін су тазалайтын зауытты сіздің ас үйіңізге орнату қажет. Енді бұл мүмкін. Танысыңыздар, Аквафор Марион. Бұл таза, жұмсақ, премиум класты ауыз судың тура сіздің үйіңіздегі шағын зауыты. Аквафор Марион су тазалаудың зауыттық технологиясын толықтай қайталайды. Бірінші және екінші кезеңдерде су механикалық қоспалардан тазартылады. Үшінші кезеңде кераосматикалық мембрана барлық қауіпті ластануларды толықтай жояды. Су жұмсара түседі және сіз енді ешқашан шайнекте тат көрмейтін боласыз. Төртінші кезеңде су магний ионымен 2 есе байытылады. Аквафор Марион суды бөтелкеленген судың үздік маркалары деңгейінде жасайды. Тіпті олардан да асып түседі. Аквафор Марион. Премиум класты ауыз су сіздің үйіңізде.